تشن الدنيا فرحا معنا والأمل المشرق يتبعنا تشن الدنيا فرحا معنا والأمل المشرق يتبعنا من أمم وبقاع شتى يجمعنا خير يجمعنا خير يجمعنا біздің қаржылығымыз құда қаласамына өтіп жатыр. Қаржылығымыздың бүгін ең соңғысы, қаржылықты қоштасу тауабын өткізіп келдік құда қаласа. Бәрі жақсы өтті. Ырзамыз, имамдардың бәрі өте білімді, жақсы ғалымдар, сол ғалымдардың арасында қаржылықты өткіздік. Қасымызда жүріп олар осылай үйретіп, жаңандай уағыздарды айтып, әбден түсіндіріп, жақсы өтті, керемет. Сол бәрін жақсы өтті деп айтам. Балдарым, ауылдағы айналайын, мінекей, апам құда қаласа қажылықты өткізіп, елге барамыз, жолдастарымыз, апаларымыз, бәріне сәлем, бәріңде осындай қажылыққа жете беріңдер. Өмірлерің ұзақ болып, дендерің сау болсын, қажылыққа келген кісілердің қажылыққа қайта келе берсін, қажылыққа құда қаласа бәріңе де нәсіп болсын осындай қажылықтарың. Қуаныштымыз құда қаласа, қажы болғанымызға қуаныштамыз. Бүгінгі мінекей, енді елге қайтайық деп атырмыз, сәмелетке шығамыз ертең құда қаласа. Елбасымызға амандық тілейміз, елбасымыз аман болсын, елдің бірлігі мықты болсын. Елдің бірлігі мықты болса, барлық нәрсе бірлігі жақсы болса, барлық нәрсе де жақсы болады. Елдің амандығы жақсы, елдің ішінде балдарымыз аман болсын, нелер көтеріле берсін, істері алға баса берсін. Апалардың, аталардың бәріне умра жасадық, олардың да жәннатта бола берсін. Бізден кейінгі інілер, апалар да бәрі осындай қажылыққа келе беруіне тілектеспін. Жасыңыз нешеде? Жасым 75-те. Құда қаласа 76-ға шығамын. Қиналмадыңыз ба? Енді сәл-сәл қиыншылығы болды, ол қиыншылығын енді көтереміз деп өзіміз қолға алып келдік. Қиыншылығы болса да көтереміз, қажылықты парызын өтейміз деп өзі Алладан сұрап, тілегіміз қабыл болды міне, аман есен өткіздік. Қағманы көргенде жүрегіміз лүпілдеп, кішкене көзімізге жас келіп, сәл не ап қалдық, толып қалдық. Тілмен айтып жеткізу қиын, жүрегіміз лүпілдеп, өткен қиыншылықтарда, басқаларда бәрі есімізге түсіп, Алладан сол тілек сұрадық. Дұға қылдық Алладан, пайғамбарымызға дұға қылдық. Құдайға шүкір мінекей, өткіздік аман есен бәрін. Мин умамин ва биқаин шатта يجمعنا خير يجمعنا خير يجمعنا Аллаға шүкір. Мынау ата-бабамыз жетесе жетіп тұрмыз көрмеген жерлерде Алланың нәсібіменен мынау елбасымыздың жайлы келіп дінбасымыздың солардың барлығының бірігуінде жол ашылып мына осындай бастаманы бастаған сол кісілердің арқасында осындай ата-бабамыз көрмеген жерлерді көріп, Мекке, Медине дегенді естігенімізбенен оны ешкімді көрген емес қой. Сол жерлерді Алла нәсіп қылып көріп отырмыз мінекей. Мың қайтара шүкір, Аллаға шүкір, сансыз шүкірлер болсын. Мына балашаға біздің мына нәсіп қылған жерлерге ұрпағымызды да нәсіп қылып келе берсін. Балашағамыз аман болсын, еліміз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын. Әрбір күніміз осындай шаттықта бола берсін, қуанып осынша жерлерді көргенімізге.
жылайтын жерде жылап, күлетін жерде күліп. Барлығы өмір өтіп жатыр, өмір екен. Өмірде барлық нәрсе болады, қиыншылық та болады. Қиыншылықсыз жер жоқ, қиыншылықпенен жетеді барлық жерге. Соның бәріне төзім керек, сабырлық керек екен. Соның барлығын бастан өткіздік, өткізіп те жатырмыз. Алла қаласа, бізден кейінгі жастарға да замандар тыныш болып, біз басқан жерлерді басып, көрген жерлерді көре берсін. Мына пайғамбарымыздың басқан жерін басып, Адам ата менен Хауаның жолыққан жерлерін көріп, соның барлығына көріп, көзімізбен куә болып отырмыз. Рахмет елбасымызға, дінбасымызға, мына бастап келген жігіттерге айналайын барлығына. Осыншалықты қызметтерін жасап, осынша халықтың мейіріміне бөленіп жатыр. Өмір бойы үстіп бөлене берсін. Осындай жақсы күндер бәріңе де жұғысты бола берсін. Бала шағаларың да осындай жақсы күндерді көре берсін айналайын. Қызметтеріңе рахмет. Ризамыз, мыңнан бір ризамына жатырмыз қайдым гостиницада. Енді топырақта жатқан жеріміз де болды. Жаңағы Мұздалипада, иә. Минада да жатып келдік мына 2 күн 3 күн. Әрбір өмірдің қиыншылығында, тәттісінде көріп жатырмыз. Өмір қолсыз өмір жоқ қой енді. Сол күндердің мың қайтара шүкір соны көргенімізге. Шүкір, шүкір Аллаға да мың қайтара шүкір. Бірінші рет келіп отырсыз ба? Иә, бірінші рет келіп отырмын. Енді армандап жүрдік қой, армандаған өмір келеміз деп ойлағанымыз жоқ. Біз Алла нәсіп қылған екен, бірден келдім мен бірақ. Биылғы жылы бір көктем кезде, өткен жылы балам айтты, бір не қажылыққа барып келесі Алла нәсіп қылса деген еді. Мына биыл нәсіп қылып, өзі жолға салып, өзі бәрін ақшасын төлеп, осыншалық қаражаттарының барлығын істеп, сол балдардың, қыздардың арқасы айналайын келіп отырғанымыз. Рахмет бәріне де, сол бала шағасына Алладан қайтсын. والأمل المشرق يتبعنا تشد الدنيا فرحا معنا والأمل المشرق يتبعنا من أمم وبقاع شتى يجمعنا خير يجمعنا خير يجمعنا خلاو من Алланың шақыруымен нәсіп етіп, мына қажылық сапарға аттанып келіп отырмыз. Бұл менің көптен бергі арманым тұғын. Өзім ұстазбын. 2008 жылы 43 жыл ұстаз болып зейнеткерлікке шықтым. Сол зейнеткерлікке шыққаннан бері қарай әр зейнеткерлігімнен 10 мыңдап, 5 мыңдап жинап, осы күнге дейін жинаған ақшам толық жетіп, өзімнің маңдай теріммен жинаған ақшаммен келіп отырмын. Алла қабыл етсін. Ал енді бұл әрбір адамның арманы ғой, бұл жаққа келу. Біз өзіміз ата-анамыздың уақытысында армандағанын, армандамағанын білмейміз, бірақ сол кісілердің келмеген жеріне келіп, өзіміз дұғамызды айтып, анамның атынан, күйеуім қайтыс болып кеткен сол кісінің атынан дұға жасап, ол кісілерге омра қажылық жасап, және өзімнің атымнан қажылық жасап, арманым орындалды деп есептеймін. Алла қаласа, келешекте тағы да келем деген ойым бар. Еш нәрсе оңайлықпен келмейді, барлық нәрсе қиыншылығы да, оңайлығы да, тәттілігі де болады ғой әр нәрсен. Міне сондай жағдайлардың бәрі басымыздан өтті, шыдауға болады. Жаяу барып қабаға дұға жасадық, оған да шүкір дейміз. Көлікпен де алып жүрді, оған да шүкір дейміз. Жалпы елімізде тыныштықтың арқасында осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Мына ел басқарып отырған адамдар, бізді басқарып келіп отырған адамдар барлық уақытта осындай жетістіктерге жете берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, жақсы өмірде тату тәтті әр отбасы өмір сүрсін. Және тағы да бір айтарым. Мына қажылыққа келуін келдік, ары қарай да сол қажылықтың ережелерін сақтап, өз дәрежесінде соның құрметіне жетуіміз керек екен. Алла қаласа, сол жолмен жүреміз ғой деген оймен, ниетпен келгенбіз. Әрі қарай оны да сақтаймыз. Бала шағамызға да, өзіміздің соңымыздан ерген бауырларымызға да осы тәртіпті үйретуге атсалысамын деп ойлаймын.
Мен алғаш көргенде оны сезімді жеткізуім мүмкін емес. Қағбаның төрт бұрышында құшақтап, өзім қалай жылағанымды білмеймін, еңіреп жылап жібердім. Қасымдағы тұрған адамдар да көріп бетіме қарап-қарап қалады. Тоқтайын десем, ешқандай тоқтай алмадым. Екі қолымды тура бүйтіп қағбаға жабыстырып тұрып, сипалап тұрып жыладым. Өзім жыламайын десем де болмайды. Еріксіз көзімнен жас шықты. Ол да қуаныштың белгісі шығар. Оған жеткенде бар, жетпегенде бар, мысалы сыртын айланып кетіп жатқандар да бар. Жарайын ба, жарамайын ба, жүрегім қысылып қала ма деп қорқып, бірақ тәуекел деп адамдардың арасымен бардым, жеттім Аллаға, мыңда бір шүкір. والامل المشرق يتبعنا تشد الدنيا فرحا معنا والامل المشرق يتبعنا من امم وبقاع شتى يجمعنا خير يجمعنا خير يجمعنا السلام عليكم ورحمه الله من Жаушығым елді мекен Шардара ауданының тұрғынымын. Жаушығым мектебінде 40 жыл ұстаздық жасап пенсияға шықтым. 40 жасымнан бері қазір 63-темін. Арманым осы Қағбаға жету еді. Мінекей Алла нәсіп етіп биыл. Неше рет ақша жинадым. Келетін серік таппадым, сөйтсем Алланың өзі серік табады екен. Ешқандай нәрсе ойланбау керек екен. Тәуекел деп Алланың серік қып жолға шықса. Жүз серік те табылады екен. Мінекей бәрі өзім сияқты қыздар бәрі отырған. Мен бірінші рет айтайын деп отырғаным, Альварова компаниясына, жігіттеріне, қызметіне әуелі Аллаға ризамын, одан кейін осы балалардың қызметіне ризамын. Барлық нәрсені экскурсияларды да ұйымдастыр, барлық нәрсені орын-орында уақытымыз бос өткен жоқ. Мен келетін адамдардың бәріне айтар кеңесім, осы Әлмаруадағы жігіттердің қызметіне өте риза болдым. Осы балалар мені келетін адамға кеңес берер едім. Осы балалар, оның әрбір айтқан балалардың айтқан уағыздарын айтыңыз. Қандай рухани байлық. Ол әр біз тек қана Алланың алдына келіп, жаңағы тәу етіп қайтқан жоқ, біз қаншама рухани аз қалып қайттық. Біздерге айтты, қажылық сіздерге енді басталды деді. Енді басталған болса, осы қажылықты өмірлеріңіздің ақырына дейін осы қажылық сіздер соған лайық, ана лайық, әке лайық, аға лайық қыз болыңыздар деген жап жас жігіттердің осы компанияның жас балаларының айтқан әрбір несі жүрекке тиеді. Өйткені ол жүректерінен шығып бізге кеңес беріп жатыр. Мен байқаймын, қаншама компанияларды көріп жатырмыз. Енді жамандағаным емес. Дәл осы балалар құсап нені ұйымдастырған көрмедік. Ешқайсысы мысалы біз Арапат тауына барған кезімізде бір күн бұрын барып, Адам ата Хауананы Алла Тағала кешірген жерінде кездескен тауына шығарып, көрсетіп, Мұхаммед пайғамбарымыздың жатқан нұр тауына дейін бәрін түгел жаңағы не болды, не қойды қолмен қойғандай бәрін аралатып келіп олардың әрбір ұйымдастырған жұмысына біз бұл жерге біз курортқа келген жоқпыз. Барлық нәрсе орын-орында нақты тиянақты ұйымдастырып әбден бұл қажылық сапарын халықты қалай апару керек, қайда апару керек, қандай тарихи нәрсені айту керек, қандай уағыз айту керек қолмен қойғандай балалардан үлкен әсер алып қайтып жатырмын. Алла қаласа, Құда қаласа, мен Қағбада тілегенім елім жұртым аман болсын, халқым аман болсын, бүткіл мұсылман қауымы аман болсын, дүниеміз тыныш болсын, еліміз аман, елбасымыз аман болсын, азаматтарымыздың бәрі жас демей, кәрі демей Алла Тағала осы Қағбаға келіп, Алланың жаңағы үйіне келіп қажылық деген ұрпағымызға бауырларымыздың балалары болсын, өзіміздің балаларымыз болсын, ауылымыздың ұл жігіт қыздары болсын, барлығы да осыған қажылығымыз үзіліп қалмай, артымыздан аяғымыз жеңіл болып, қазыларымыз көп болсын. Мыңда бір рахмет осы Әлмаруа компаниясымен келгеніме өте бақыттымын. Балалардың да армандары орындала берсін. Бәріміз оларға тілек тілеп жатырмыз. Есі осы компаниясы бұдан да абыройлы бола берсін, бұдан да халық көбейе берсін, бұдан да жақсы қызметтер атқара берсін. Әуелі Алла халды осы балалардың арқасында рухани үлкен
тәрбие алып қайтып атырмын. Осы тәрбиені өзім балаларыма, жаңағы ауылдастарыма, қасында бауырларыма бәріне айтып жеткіземін деген ниетпен отырмын. Барлығына да тілерім Алла Тағала бейбітшілік берсін, дендерін сауғысын, рухани Алланың тура жолынан таймас екен. Алла ешқашан мұсылман қауымын тура жолдан тайдырмаса екен, дендері сау болса екен деген тілекпенен дұға жасап, тек өз отаным, өз басым емес, бүткіл бауырым, ауылым, халқым, жұртыма, Қазақстан елі түгіл бүткіл дүние жүзіндегі халыққа осы Алланың тура жолын نسبة تليم اشد الدنيا فرحا معنا والأمل المشرق يتبعنا اشد الدنيا فرحا معنا والأمل المشرق يتبعنا من أمم وبقاع شتى يجمعنا خير يجمعنا Алла нәсіп етіп келген мына қызығы да қиыншылығы да мол үлкен сапарымыз бүгін аяқталуға соңына келді. Барлық амалдарды, барлық тауаптарды әйтеуір бар күш жігеріміз жеткенше жасадық. Енді бұл жердегі сезімді айтып жеткізе алмаймыз ауызбен, тілмен жеткізу өте қиын. Ол Қағбаға барған кездегі көрініс, оны көрген кездегі көрініс енді. Бұл енді осы уақытқа дейін анамыздан туғаннан бергі бұндай сезім болған емес деп айтсам да болады енді. Енді осы қажылықты осы жастарға тілеймін. Негізі жасы келген адам емес. Жастар келсе имандылыққа тәрбиеленер еді деген ойдамын. Өйткені иманды болу дегені өзі әр баланың, әр перзенттің жүрегіне иман кіргізудің өзі дәл қазіргі заманда неше түрлі жағдайлар болып жатады мысалы үшін. Соған енді сол жастар кезде, жастар тәрбиеленсе осыған жүді құбақып болар еді. Ал енді мұна бізді басқарып келген жетекшілерге көп-көп рахмет енді. Жаңа айтып атырғы мен алдымда да. Өте керемет неше түрлі уағыздар тыңдап. Бәріне рухани азық алып, дем беріп бізге, қуат беріп, күш беріп. Алла да күш беріп, қуат беріп әйтеуір. Осыны өтмайынан орындай алмай қалам ба деген жерлерге келгенде әйтеуір. Алланың күшімен, Алланың қуатымен берген, әйтеу орындап шығып жатырмыз. Мұны Аллаға шүкір, ұрпақтарымызға өзімізден тараған, перзенттеріміз бәріне осы. Қажылық нәсіп етсін деп тілеймін мен Алладан. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, елбасымыз аман болсын, аспанымыз ашық болсын. Осындай қызмет істейтін жігіттер көбейе берсін, өзіміздің де перзенттеріміз өсіп халыққа қызмет істесе деп тілейміз Алладан. Сол енді мен өзім Шымкент оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданы Шәуілдір ауылынан келдім. Атым Зәуреш, фамилиям Аманбаева, 63 жастамын. Зейнеткерлікке шыққаныма 5 жыл болды. Көптен бергі арманым тұғын. Аллаға шүкір, ол арманыма да жеттім. Осы кегел бері осы төрт апамыз бірге жатырмыз, төртеуміз. Бір үйдің перзенттерінде, бір үйдің адамдарында бір бірімізге бауырмал болды. Қағбаны айналып келатқанда бір-бірімізден ажырап қалсақ, ой бай деп, анау қайда, мынау қайда деп іздеп. Сөйтіп жүргенде арасында Қазақстаннан бір Қазақстан деген көріп қалсақ, ой бай Қазақстан деп жүгіріп оларды көріп жатырмыз мұны. Алыс жолға келгеннен кейін жаңағы Қазақстан деген адамның өзі туған туысыңдай, туған бауырыңдай болып көрінеді екен. Бәріне рахмет, барлық қызметтерге рахмет. Алла бәріне де осындай қажылық нәсіп етсін бала шағамызға, солардың қызығын көрейік енді. Осының қажылықтың қабыл болғаны жәннат дейді ғой. Алла Тағала бізге жәннатты бұйырса деп тілеймін. والأمل المشرق يتبعنا من أمم وبقاع شتى يجمعنا خير يجمعنا خير يجمعنا